Елімізде тозығы жеткен мектеп саны 177 болса, 65-і апатты жағдайда. 143 мектеп 3 ауысым бойынша білім алуда. Оның басым бөлігі Алматы облысында шоғырланған. Облыстық басқарма басшысының мәлімдеуінше, Самұрық-Қазына қоры жайлы мектеп жобасының аясында нысан тізімін қысқарту туралы талап қойған. Мәжіліс депутаттары бөлінген қаржы мегаполистердің талан-таражына түспеуін қадағалауды ұсынып отыр. Енді жоба бойынша өткен тендердің қорытындысы қанша фирманың жеңіп шыққаны, арасында олигархиялық топ өкілдері бар ма, толық тексеріледі. Ол тізім дұрыс болмаған, ондай қажеттілік жоқ, сондықтан кесіп отырмыз дегенде де ақпарат бар. Ол тізім дұрыс болмаса, оны дәлелдеп айту керек. Мектеп керек жоқ. Керек жоқ болса, онда шын мәнінде кесу керек, ол дұрыс қой. Үкіметтің қаражатын, бюджеттің қаражатын біз тиімді пайдалануымыз керек.